қазір бізде онлайн оқу жүйесі басталды. Осы оқу жүйесі сапалы, жүйелі, әрі қызықты өтіп жатыр. Осындай оқу платформасын ұйымдастырған үшін Шымкент қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің директоры Қасымов Балқан Маратұлына, оның барша орынбасарларына, IT мамандарына, мұғалімдер мен кураторларға, барлық мектеп ұжымына алғысымды айтамын. Еңбектеріңіз жана берсін, оқушыларыңыздың жемісін көріңіздер. Отбасыларыңыз аман болып, дендеріңіз сау болсын. Жақсы күндерде кездескенше аман болайық. Хотелось бы на сегодняшний день отметить очень эффективное и легко доступное обучение онлайн, которое проводится вами. Программа Microsoft Teams, она видно, что она очень эффективна, четко все налажено, задания все прикреплены, преподаватели очень быстро, оперативно доносят до учеников все задания. От лица родителей мне хотелось бы поблагодарить вас, поблагодарить за ваш нелегкий труд и сказать, что мы в свою очередь, как родители, будем поддерживать своих детей и вас, конечно же. Я уверена, мы вместе пройдем весь этот нелегкий период для всех нас, для всей нашей страны. Спасибо вам огромное. Bis bergens! Добрый день! Дорогие учителя, заведующие, директор школы, все сотрудники школы Мишка Б. Как отец ученика вашей школы, хочу выразить вам огромную благодарность за вклад в развитие наших детей и обучения. В столь нелегкое время, когда идет в стране борьба с коронавирусом, вы не жалеете сил, терпения вашим семьям, дай Бог вам всех здоровья. Давайте вместе пройдем это нелегкое время. Первый день дистанционного обучения, на мой взгляд, прошел успешно. Я думаю, и родители, и школа, и все наше общество из виртуального мира переходит в виртуально-реальный мир. Все осваиваем новые подходы. Я думаю, подготовка НИШ – это локальный ответ на глобальный вызов. Я думаю, будет дальше будем держаться на этом уровне. Всем родителям, родительскому сообществу, ученикам, учителям желаю удачи на этом новом поприще. Назарбаев зияткерлік мектебі ұжымы еліміздегі болып жатқан төтенше жағдайлар кезінде де өздерінің ұйымшылдығын, біліктілігін жоғары көрсетіп отыр деп есептеймін. Оған себеп қашықтықтан оқыту. Қашықтықтан оқытуға алғашқы кезінде күмәнім болғаны рас. Бұл қалай болар екен деген үлкен күмән болды. Алғашқы сабақ өткен кезінде барып көзім жетті. Бұл қашықтықты оқытудың тиімділігіне де және де оқушылармен қарым-қатынасы, мектептің мұғалімдерінің еркін сөйлесуі, балалардың мұғалімдермен және мектептің тактикасы, мұғалімдердің және мектеп қорының бай екендігі, мектеп қорының білімінің, мұғалімдердің білімінің біліктілігінің жоғары екендігіне көзім жетті.